Мексиканың солтүстігінде төпелеп жауған нөсер алапат тасқын қоласты. Педрас Неграс қаласында 40 мыңнан астам тұрғын үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Соңғы келіп түскен ақпарға қарағанда апат салдарынан бір адам қаза тапты. Мыңдаған үй қираған. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше жаңбыр жұма күннен бері толассыз жауып жатыр. Осы бірнеше күнде жылдық жауын шашын мөлшерінің 60% түскен. Ауа райының қолайсыздығынан әсіресе қаланың орталық бөлігі жапа шегіп отыр.